мы хотели бы, чтобы эта шильда была, значит, находилась на, так скажем, входной группе. Осындай белгіні универсиадамен мақұлданған серіктестік бағдарламасына өтініш білдірген демалу орындарының алуына мүмкіндік бар. Бірақ бұған дейін нысанда арнайы комиссия бағалайды. Бүгінде бағдарламаға қатысушыларды таңдауда арнайы талаптар жасалған. Іріктеу кезеңі балдық жүйе бойынша таңдалады. Серіктестік дәрежесіне байланысты алтын серіктес, күміс серіктес және қола серіктес болып бөлінеді. Мына төрт жұлдызды қонақ үй Алматы қаласының серіктестік бағдарламасына қатысуға ниет білдіргендердің бірі. Қазір алтын серіктес болу үшін дайындық жұмыстары басталып кеткен. Это наш ресторан. Здесь у нас 45 посадочных мест. И каждое утро гости могут с 7 утра до 11 утра здесь позавтракать. Мұндай қонақ үй алтын серіктес дәрежесін алуы мүмкін, бірақ жоғары интерьер мен элиталық тағамдардың болуы шарт емес. Универсиадамен мақұлданған бағдарламасына қарапайым кафе де қатыса алады. Первый результат мы должны получить к концу ноября. Алғашқы нәтижені біз қараша айының аяғында алуымыз керек. Ниет білдіргендер саны аз болуы мүмкін, бірақ олар қойылған талаптарға сай болуы қажет. Ал 90 айының ортасында жобаның барлық қатысушылары белгіленген арнайы картаны жасауымыз керек. 2017 жылы өтетін қысқа универсиада ойындарына 5000-ға жуық спортшы, жаттықтырушы мен төрешілер және 30000 турист келет деп күтілуде. Олардың барлығы арнайы жол нұсқаушымен жарақтандырылады. Нысандардың барлығы универсиадамен мақұлданған дәрежесімен белгіленеді, ал дүбірлі додадан кейін бағдарлама Алматы Quality брендімен жалғасын таппақ. Азамат Айысқан, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.